Бүгін оралдықтар журналистикада 25 жыл тәжірибесі бар. Арнамыздың келбеті. Білікті журналист Роман Капняевті ақтық сапарға шығарып салды. Әріптесімізді соңғы сапарға шығарып салуға келген Бұқараның қарасы қалың болды. Ақжайық жұртшылығы журналистикада өзіндік қолтаңбасын қалдырған білікті кәсіби журналист Роман Капняевті соңғы сапарға шығарып салды. Роман Евгеньевич ТДК-2 телеарнасының келбетіне айналып, арнамыздың дамуына үлес қосты. Ол саналы ғұмырында журналистика саласында түрлі бұқаралық ақпарат құралдарында қызмет жасап үлгерді. Телеарна ашылған кезден бастап түрлі хабар дайындап, тікелей эфир мен кешкі жаңалықтарды тізгіндеді. Көзі қарақты көрермен бақиға аттанған әріптесі біздің материалдарын асыға күтіп, қарап, сюжеттерін бірден танитын. Ол түрлі тақырыпты жазып та айта білген журналист. Роман Капняев эфирге материалдарын дайындаған кезде тақырып таңдамай, түрлі проблеманы да азаматтардың қуанышын да бөлісті. Бұқара халық мәселесі болса Романға айтуға сығатын. Кәсіби маман көпшілікке көмектесу үшін аянбай қызмет жасады. Роман Евгеньевич Капняев, я знаю практически. Роман Евгеньевич Капняевті 90 жылдардан бері танимын. Сол кезде мен баспасөз қызметінде жұмыс істейтін едім. Ол өзісінің кәсіби шебері болды. Біз онымен қоян қолтық үнемі жұмыс жасадық. Ол сюжеттерді үнемі талмай ізденіспен жасайтын, оның материалдары кәсіби тұрғыда объективті түрде болды. Роман Капняевті ақтық сапарға шығарып салуға келген Бұқара халықтың қарасы көп. Жерлеу рәсіміне қатысқан тума-туыс, дос-жаран мен қала тұрғындары марқұм туралы естеліктерін былай деп баяндайды. Өте ауыр қаза, бірден айту өте қиын. Романның жарқын бейнесі әрине жүрегімізде сақталады. Өңірде екі ақ телеарна бар. Онда жұмыстайтын әріптестердің мұңы да бір, жыры да бір, сыры да бір. Сондай бір сыралғы қолынан іс келетін репортаждар өткір, ойы тұшымды керемет азаматтан айырылып отырмыз. Бұл аймақтық тележурналистика үшін орны толмас қаза. Романмен біраз уақыт бірге жұмыс істедік. Өте көңілді, ашық, жарқын, жайдары, кез келген нәрседен жаңағы күлдіртіп, сондай бір көңіл жүретінеді. Сосын екінші қыры өте алғыр болды, өте пысық. Барған жерден бірнеше материал алады. Түскеден жаңа бірнеше материалсы, сондай бір еңбек өнімділігі өте жоғары, іскер алғыр әріптес болды. Әріптесіміздің отбасы мен тума туыс достарына қайғыра көңіл айтамыз. Марқұмның топырағы торқа боп, жаны жәннәтті шалқысын. Роман Капняевтің жарқын бейнесі көрермендер мен әріптестерінің жадында мәңгі сақталады. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Ержан Қажгереев, ТДК-2 телеарнасы.